Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Астана университетіне түсу үшін IELTS сертификатын сатып алған студенттер оқудан шығарылды. Естеріңізге салайық, былтыр күзде емтиханды өз күшімен тапсырғандар арызданып, бұл іс бойынша тексеріс жүргізілген еді. Соның нәтижесінде ағылшын тілі емтиханы бойынша 117 тіркелмеген сертификат анықталды. Магистратура немесе докторантураға түсемін дегендерге IELTS сертификаты емтихан кезінде басымдық береді. Сол себепті болар, былтыр көп адам бұл құжатты сатып алып, жарасын жеңілдеткісі келді. Алайда барлық сынақтан өз күшімен өткендер қалыптасқан жағдаймен келіспеді. Студенттер бұл мәселеге қоғам назарын барынша аударуға тырысты. Нәтижесінде білім және ғылым министрлігі тексеріс жүргізіп, базада тіркелмеген 117 сертификат бар екендігін анықтады. В процессе работы комиссии, которая... Білім және ғылым министрлігінің комиссиясы екі рет тексеріс жүргізді. Басында біз 33 баланы шығардық. Жақында тағы 84 студент оқудан шеттетілді. Енді бұл азаматтар олардың оқуына жұмсалған қаржыны қайтару дейіз. Олардың көбі грантты оқыды. Тек 9 адам ғана оқуына өзі төледі. Бұл оқиғаны тергеу қалалық ішкі істер департаментіне жүктелді. Нәтижесінде 117 қылмыстық іс қозғалды. Оның 30-ы сотқа жіберілді. 385-ші бап 3-ші бөлігі дегеніміз 16-ші тарауда қарастырылған, яғни жалған құжатты пайдалану, дайындау, өткізу мөрлерді. Соның ішінде бізде көбінесе қаралатыны, былтырдан бері бізде қаралып жатыр, бұл қылмыстық теріс қылықтары болып саналады, яғни. Жазалануға тиісті санкциясы бойынша 300 айлық есептік көрсеткіш мөлшерге дейін айыппұл жазасына тағайындалады. Сонымен қатар қамауға алу немесе қоғамдық жұмыстарға тарту. Оқудан шығып қалған студенттердің орны қазір бос. Енді емтиханды өз күшімен тапсырғандар осы гранттарды иеленуге үмітті. Өкінішке орай, біз бұл түйткілді өз бетімізбен шеше алмаймыз. Ол үшін білім және ғылым министрлігі бірқатар құжатты реттеу керек. Соның негізінде біз ақша төлеп оқып жатқандарды осы бос орындарға ауыстырамыз. Жалған сертификат сатып алған студенттің бәрі оқудан күзде шығарылуы тиіс еді, бірақ соттың бұл шешімі уақытылы орындалмаған. Мұндай жағдайда медицина мамандарын даярлайтын оқу ордасы лицензиясынан айырылуы да мүмкін. Дариға Ташанова, Сабина Тұрғаева, Аят Дүсенбаев, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астанадан. Ақтаулық тәртіп сақшылары баспана салуға заңсыз тартылған 128 еңбек мигрантын ұстады. Барлығы Өзбекстан азаматтары. Қала шетіндегі құрылыс алаңдарының бірінен 96 адам, қалғаны іргелес ғимаратта болған. Қазір олардың жеке құжаттары тексеріліп жатыр. Айта кетейік, рейд кезінде көші-қон полициясы салынып бітпеген тұрғын үй кешендері мен саяжайларды тексеріп шыққан. Из них мы 56. Баспана салуға заңсыз тартылған 56 шетел азаматы қабылдау тарату орнына жеткізілді. Қалған тұлғаларға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 517-ші бабы 5-ші тармағымен іс қозғалып сотқа жолданды. Мигрант рейдтік іс-шарасы жыл басынан бері 6-ші рет өтіп отыр. Атырау облысында бекіре 2018 балық қорғау шарасы барысында аулауға мүлде тыйым салынған бекіре тұқымдас балықтардың уылдырығын сатпақ болған азамат ұсталды. Облыстық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері кезекті рейд кезінде күдіктіден 14 дана жарты килограммдық пластикалық құтыға салынған қара уылдырық тауып тәркіледі. Сондай-ақ күдіктінің үйін тінту кезінде қара уылдырық салынған тағы екі құты шыққан. Осылайша оңай олжаға құныққан азаматтан жалпы салмағы 8 келі қара уылдырық тәркіленді. Аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 339-ші бабы негізінде сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде, сондай-ақ сараптама тағайындалған. Айта кету керек, бек реакциясы басталғалы сәуір айында облыс көлемінде 5 браконьерлік факт анықталып, заң бұзушылыққа тосқауыл қойылды. Астана 1 ақпараттық жүйесі биыл ел бюджетіне 12 миллиард теңге пайда түсірмек. Ал 2025 жылға қарай бұл көрсеткіш 20 миллиард теңгеден асады. Автоматтандыруды енгізу азаматтардың бұған дейінгі брокерлік бағдарламаларға, кедендік брокерлердің қызметтеріне және уақытша сақтау қоймаларына жұмсаған шығындарын айтарлықтай азайтады. 1 сәуірден бастап импорт бойынша тауарларға 16 мың декларация толтырылған. Олардың 90% жасыл дәліз арқылы автоматты режимде рәсімделді.
Астана бір ақпараттық жүйесі былтыр қазан айынан бастап жұмысын бастады. Алдымен кедендік транзит, одан кейін экспорттық-импорттық декларациялаудың кіші жүйесі іске қосылды. Бұл жаңашылдық кедендік рәсімдер мен құжат айналымын айтарлықтай жеңілдетті. Жыл басынан бері экспорттық тауардың өзіне 24 000 декларация шығарылған. Электронды бағдарлама бойынша өтініш 1 минутта қаралып дайын болады. Автоматтандыру жүйесі кәсіпкерлерге де, мемлекетке де ұтымды болып тұр. Біз Астана бір ақпараттық жүйесін енгізу есебінен босатылған ақша қаражатын сыртқы экономикалық қызмет қатысушылары тауар айналымына бағыттайды деп пайымдаймыз. Есеп бойынша бюджетке түсетін кеден баждары мен салықтарының қосымша түсімін 2018 жылы шамамен 12 миллиард теңгеге, ал 2025 жылға дейін 20-дан астам миллиард теңгеге қамтамасыз етеді. Автоматтандыру жүйесінің енгізілуі кеден бекеттерінде жүк тасымалы мен тауар айналымының артуына оң әсер етті. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысында 1 сәуірден бері 500-дей электронды декларация рәсімделген. Оның 80% экспорттық тауарға толтырылды. Кәсіпкерлер тиісті құжаттарын кедендік бақылау басқармасына бармай-ақ тапсыра алады. Мемлекеттік кіріс департаменті қызметкерлерінің айтуынша, жаңа жүйе жемқорлық деректерін де тыюға септігін тигізеді. Внедрение информационной системы. Ақпараттық жүйе енгізілгелі декларация қағаз жүзінде емес электронды түрде толтырылады. Бұл елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарының 38-ші қадамында көрсетілген тапсырма. Әрі Еуразиялық экономикалық одақ талаптарының бірі. Ал Павлодар облысында жаңа жүйемен 800-ге жоқ декларация толтырылды. Индустриалды өлкедегі ірі құбыр прокаттау зауытының мамандары жаңашылдықтың тиімді екенін айтып отыр. Программа «Астана-1» нам очень помогает. «Астана-1» бағдарламасы бізге өте қолайлы. Өйткені кедендік рәсімдеу үшін зауыттың аумағынан шықпаймыз. Тарифтік емес реттеу және бағалау факторы бағдарламаның көмегімен жүзеге асады. Осы мақсатта рәсімдеу үрдісі жылдам жасалады. Қазіргі таңда зауыт аумағынан шықпай-ақ 20 декларацияны рәсімдедік. Спутниктік байланыс арнасының өткізу мүмкіндігінің талапқа сай болмауы жүйенің жұмысына кедергісін келтіреді. Осыған орай үкімет отырысында кеден бекеттерін жылдамдығы жоғары байланыс арналарымен қамтамасыз ету мәселелері де айтылды. Бұл бағытта еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрлігі жұмыс істеп жатыр. 18-ші жылы 12 кеден бекітіндегі байланыс ұлғайтылды. Бұның ішінде 3 кеден бекітке 8 мегабит, 8 бекітке 10 мегабит, 1 кеденге 40 мегабит байланыс сапасы артты. Ал биылғы жылдың 2-ші 90-ында 52 бекіттегі байланыс жылдамдығын арттыруға жоспарланып отырмыз. Астана бір ақпараттық жүйесі өндірісті қолдануға келесі жылдан бастап шығарылады. Қазір оны мекемелер мен порталдар мен бірге жетілдіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қырлығаш Қайыпбекова, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24, Астана. 2025 жылға қарай 7000-нан астам елді мекен кең жолақты интернетке, оның ішінде LTE 800 кеңістігіне қосылады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігі арқылы байқауға қатысып жатқан отандық байланыс операторларының жоспары осындай. Бұл туралы бүгін Нұр Отан партиясының комиссия отырысында ақпарат және коммуникация министрінің орынбасары Дарын Тұяқов хабарлады. Парламент мәжілісінің депутаты Майра Айсинаның төрағалығымен өткен басқосуда ауылдарды жоғары жылдамдықты интернетпен қамтамасыз ету мәселесі сөз болды. Отырысқа тікелей көпір арқылы облыстағы филиал кураторлары да қосылды. Осыған орай талшықты оптикалық инфрақұрылымға мән беріліп, мемлекеттік органдарға бірқатар ұсыныс айтылды. Қазіргі интернетіміздегі бағанағы жылдамдық өте аз. Мынау алдымызға қойған тапсырманы орындау үшін бағанағы министрліктің берген бағанағы электронды тапсырмаларын айттық қой бағанағы күнделікті мысал алайық, кезет, электронды кезет алайық. Оларды жүзеге асыру үшін, оларды жүргізу үшін кемінде 20 мегабит жылдамдықпен интернетпен қамтамасыз етуіміз керек. Алматы облысы Кеген ауданында болған көшкіннің жалпы көлемі 50 миллион текше метр. Осыншама ауқымды көшкін бұл өңірде соңғы бір ғасырда болмаған дейді Қазселден қорғау мемлекеттік мекемесінің мамандары. Тау бөктерінің опырылуына осы өңірде болып тұратын жерасты дүмпулері мен толассыз жауған жауын шашын себеп.
Тау бөктерінен жырылып бөлінген жергөшкіні көлсой көлдеріне баратын жалғыз жолды жауып қалды. Бірақ қазір екпіні бәсеңдеп, күніне жарты метр төмен сырғиды. Қасселден қорғау мекемесі мен төтенше жағдай қызметкерлерінің айтуынша, Саты ауылына ешқандай қауіп жоқ. Бірақ жалпы көлемі 50 миллион куб болатын сары топырақтың сайдағып жатқан көлсой өзенінің жағалауына жақындауы алаңдатпай қоймайды. Қазір тау көшкінін тоқтату мүмкін емес. Мамандар геодезиялық зерттеулерді жасап, осы аймақтың инженерлік картасын жобалап жатыр. Күн сайын төмен сырғыған топырақ көлсой өзеніне төгілу қаупі бар. Қазір мұнда 70-ден астам арнайы техника іске кірісуге дайын тұр. Олар жағалауды бекітіп, жолды топырақтан тазартады. Саты елді мекенінде ешқандай қауіп жоқ. Өйткені Саты елді мекенінің биік жағада орналасқан. Бұл жерде егер біз айтқандай бір үлкен жаңаға судың объемы көбейіп аққан кезде, ол елді мекенге ешқандай қауіп төндірмейді. Саты ауылы мен көлсай арасы 5-6 шақырым. Ауыл тұрғындары демалыс орнына баратын жалғыз жолдың жабылып қалғанына қапалы. Туристік маусым енді ғана басталды. Сондықтан жолдың тез арада тазартылғанын қалайды. Ел аман, жұрттыныш, ешқандай шығын, ешқандай не жоқ. Құдай сақтасын, енді бұл табиғаттың апаты болғандықтан енді. Көшкін болған жер төтенше жағдай қызметінің қатаң бақылауында. Көшкін салдарынан зақымданған 500 метр электр желісін қалыпқа келтіру, бағаналарды орнату жұмыстары пысықталып жатыр. Алмас Садуақас, Кенже Амраев, хабар 24, Алматы облысынан. Мамандар тау бөктерінің опырылуына бірден бір себеп толасы жауған жаңбыр дейді. Ал география институтының директоры ғалым Медеу Ахметқалдың пайымдауынша, таулы жерлерде жиі болып тұратын жерасты дүмпулері немесе абиотикалық, яғни ауа райы факторларының әсері. Жер сілкінгенде бағанағы топырақ сол жерде бұрынғы болған жерде сонда жер жарылымы жүріп жатыр. Тектоникалық жер жарылымы жүріп жатыр. Ол жер осал, тез бұзылып кететін жер, беткей тез көшетін жер опырылма бірден гравитациялық күшпен соның әсеріне келіп тез жылжып кетті. Сауд Арабиясы басқаратын коалицияның Йеменге жасаған соққыларынан елдің саяси жоғарғы кеңесінің басшысы Салех Самат қаза тапты. Бұл туралы хуситтердің Ансар Алла тобы хабарлады. Марқұм солардың жетекшілерінің бірі болған. Осыған байланысты Йеменнің хуситтер басқаратын аймағында 3 күндік аза тұту күні жарияланды. Олар бұл іске Сауд Арабиясы мен ақшты кінәлеп отыр. Дегенмен коалиция басшылары ешқандай ресми мәлімдеме жасаған жоқ. Айта кетейік, Йеменде 2015 жылдан бері азамат соғысы жүріп жатыр. Осы аралықта 10 мыңдай тұрғын қаза тапты, 3 мыңдайы босып кетті. Біріккен ұлттар ұйымының есебі бойынша бүгінде елде қалған тұрғындардың 80% гуманитарлық көмекке мұқтаж. Өзбекстанда әскерлердің шеніне қарай қызмет ету мерзімі ұзартылды. Соның есебінен зейнеткерлік жастары да ұлғайды. Бұған дейін кіші офицерлер құрамы, яғни лейтенант, аға лейтенант, капитан, капитан, лейтенанттар 43 жасында зейнеткерлікке шығатын. Енді оған 2 жыл қосылады. Ал майордан бастап полковник және 3-ші, 2-ші, 1-ші рангілі капитандардың әскер сапында қызмет өту мерзіміне 5 жыл қосылды. Олар бұрын 45-сінде зейнетке шығатын. Әскери атағы ең жоғары генералдар 60 жасқа дейін қарулы күштер құрамында қызмет ете береді. Оған қоса барлық деңгейдегі офицерлер жасы жеткенше резервте болады. Әскери заңға енгізілген өзгерістер қазан айында күшіне енеді. Өзбекстан қарулы күштерінің құрамында 70 мыңға жуық адам болса, олардың 40 мыңнан астамы құрлықтағы күштік құрылымдарда қызмет етеді. Елде жаңадан ұлттық гвардия құрамы да жасақталған. Аягөз қаласындағы су тасқынынан зардап шеккендерге кәсіпкерлер де жан-жақты көмек беріп жатыр. Құрылыс компанияларының бірі табиғат апатынан үйсіз қалған жалғыз бастана Мәдина Ықласоваға туған жер бағдарламасы аясында жаңа баспана сатып әперді. Іскер азаматтар қоныс тойына құр келмепті, көрімдік ретінде тоңазытқыш сыйлады. Естеріңізге сала кетейік, Аягөзде барлығы 143 үй су астында қалып, комиссия шешімімен олардың 51-і тұруға жарамсыз, ал 92-сі жөндеуге жарамды деп танылған. Бүгінге дейін қоғамдық қор қаржысы мен демеушілердің көмегінің арқасында 28 отбасы баспаналы болды. Ал қалған 23 жанұяға бюджет есебінен үй сатып алынады. Ем өзіме ұнады. Өзім таңдап алған ем еді. Орталықта орналасқан.
бәрі жерге де жақын, мектепке де, ауруханаға да жақын орналасқан. Бірінші Аллаға, екінші елбасымызға алғысымыз шексіз. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық бағдарламасы аударма ісін дамытты. Мамандар бір жылда әлемнің жақұтына баланған 18 үздік кітапты ана тілімізге тәржімалады. Елбасы бастамасы арқасында қазақстандық ғалымдар мен аудармашылар тізе қосып, қазақ тілінің сөздік қорына 3000-нен астам жаңа термин енгізді. Өйткені алғаш рет ең таңдаулы туындылар түп нұсқадан алынып отыр. Осылайша ағылшын тілінен қазақ тіліне бірінші рет тікелей аударма жасалды. Аударылған оқулықтардың ішінде бұған дейінгі ағабуынның қолына тимеген дүниелер бар, өйткені гуманитарлық бағыт бір орында тұрып қалмайды. Ол ағын сумен тең. Сол секілді заман талабына қоғамдағы өзгерістерге қарай өзгеріп тұрады. Мысалы, экономикадағы дағдарыстар, оның шырмауынан шығу жолдары әр жылы әр түрлі болар анық. Биыл жарық көрген 18 кітап 800-ге жуық еңбектің ішінен іріктелініп алынған туындылар. Қазақстанның дамуының негізгі алғы шарты бұл біздің интеллектуалдық әлеуетімізді арттыру. Бұл мақсатты орындау үшін бізге ең алдымен гуманитарлық әлемдік деңгейдегі ғылымға қол жеткізуіміз керекпіз. Осы бағытта сапалы аударылған, қазақ тіліне аударылған оқулықтар үлкен маңызды орын атқарады. Біздің соңғы жылдары өкінішке орай бұл сала жеткілікті деңгейде дамыған болатын. Бұл оқулықтар тікелей алдыңғы қатарлы классик ғалымдардың жазып шыққан еңбектері. Оқытушылар кітаптарды заман талабына сай таңдалған деп отыр. Мәселен, экономикс, кәсіпкерлік оқулықтары мыңдаған студенттің қажетіне жарайтыны сөзсіз. Өйткені оқулық авторлары ат әлемге мәшһүр ғалымдар ғана емес, ілімін тәжірибе жүзінде іске асырып жүрген білікті басшылар. Аударылған 18 кітапты біз енді 10,000 данадан басып, жалпы көлемі 180,000 болатындай, оларды өңірдегі және Астана-Алматы қаласындағы университеттерге жеткіземіз. 2018-19 оқу жылынан бастап бұл оқулықтар бойынша оқу процесі басталады. Оған байланысты жұмыстар жүріп жатыр. 200-ден аса маман тартылды. 200-ге жуық маманның бүкілі дерлік осы салаға қатысы бар адамдар, философтар, социологтар, сонымен қатар аудармашы, редакторлар қатысқан. Әлемдік деңгейдегі үздік оқулықтарды қазақ тіліне аудару мұнымен тоқтап қалмақ емес. Жыл соңына дейін тағы 30 мемлекеттік тілге тәржімалау міндеті тұр. Туындылар кемінде 3 нұсқада жарық көреді. Сәйкесінше кітаптардың электронды нұсқасы да пайда болады. Олар 100 кітап кезет сайтында жарияланады деп жоспарланған. Бұдан бөлек видео лекция, онлайн курстар түрінде жасақталып, Қазақстанның ашық университеті деген порталға жинақталады. Ал оқу орындарына тегін таратылмақ. Әсел Тұмашқызы, Дәурен Жұрхабаев, Хабар 24, Астана. Ауылым алтын тұғырым атты әдеби байқау басталды. Қалам иелерінің сөз сайысы осымен үшінші мәрте онлайн түрде өтпек. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биыл тақырып атауымен қойылатын талаптар өзгермеген. Ақындар мен жазушылар поэзия мен проза, драматургия жанрында туған жер мен ауыл тіршілігі және қазақстандық қоғам туралы қалам тербеу керек. Байқау қорытындысы бойынша дәстүрлі сайысқа қатысқандардың шығармалары екі тілде жинақ болып басылады. Ауыл тақырыбындағы бұл сынға 12 мен 45 жас аралығындағы ақын жазушылар қатысады. Туындылар әдеби портал .кз сайты арқылы қолданылады. Конкурстың негізгі мақсаты жас ақындар менен жазушыларды қолдау, одан кейін ауыл тақырыбын дәріптеу. Ауыл деген біздің алтын тұғырымыз, ауыл деген ол біздің салтымыз бенен дәстүріміздің, әдебиетіміз бенен мәдениетіміздің, тіліміз бенен дініміздің түп тамыры. Астанадағы Жеңіс және Бөгенбай батыр даңғылдарының қиылысында Кеңес одағының батыры Мәншүк Мәметоваға ескерткіш орнатылады. Құрылыстың жалпы құны 500 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Бас қаланың 20 жылдығына орай жайық жұртшылығы елордаға осы жобаны тарту етпек. Мүсіннің эскизіне өткен жылдың аяғында республикалық байқау жарияланған еді. Байқауға қатысқан 5 үміткердің ішінен астаналық мүсінші Мұрат Мансұровтың жобасы үздік шықты. Мәдениет және спорт министрлігі жанындағы наурыз айында өткен комиссия отырысында ол мақұлданып, оң шешімін алған болатын. Қазіргі таңда енді ескерткіш деген дайындалу үстінде. Жалпы биіктігі 6 метрға жуық, соның ішінде ескерткіштің өзі 3,6 метр жасалуда бронзадан. Және хабар соңында сүйінші хабар.
Қазақстан құрамасы хоккейден өтіп жатқан әлем чемпионатында Ұлыбритания командасын ойсыра тұтты. Есеп 6-1. Ертең италиялықтармен кездеседі. Айта кетейік, жерлестеріміз Будапеште 2 тур бойынша жеңіске жетіп отыр. Алғашқы матчта Венгрия командасын 3-0 есебімен ұтқан болатын. Осы 2 турдан кейін сайыпқырандарымыз 6 ұпай жинады. Олардан кейін 3 балдық межемен Италия, Польша, Венгрия және Ұлыбритания келеді. Словения соңғы 6-шы орында. Бұл әлем чемпионатында барлық командалар тағы 3 матчтан өткізеді. Бірінші, екінші орын алғандар келесі маусымда элиталық дивизионда өнер көрсетеді. Ардақты көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыз қосулы болсын, эфирде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар!